Аккула ауданы Мирғалым ауылында рәміздер алаң ашылды. Шара Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен Елорда күніне орайластырылды. Алаңның құрылысы жергілікті тұрғындардың күшімен қолға алынды. Елді мекенге барып келген тілшіміз Самал Қалиқызы тарқатады. Мирғалым ауылының тұрғындары мерке қарсаңында керемет сыйға ие болды. Мәдениет үйінің алдында елдігімізді айқындап көрсететін рәміздер алаңы бой көтерді. Оны осы ауылдың жастары мен үлкендері, ауылда бұрын тұрған азаматтар қолға алған. Игі іс ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы мен Елорда күніне орай жасалды. Мемлекетіміздің егемендігін білдіретін нышандар осы рәміздер болып табылады енді. Ал енді былайғы келешек неге алсақ, ұрпақтың мына өсіп келе жатқан жерін, отанын сүю, отанын адалдығы осы мына рәміздерге құрмет болып табылады сол. Адалдықтары, отан сүйгіші осы мемлекеттік рәміздерге құрмет тұту. Қандай да бір қиыншылық жағдай болып қалғанда ауылда бір кісідей жапатармаға бәрі көмектесіп, соған үйреніп қалған қазіргі жастарда міне жақсы айтқызбайды, өздері келіп көмек болса бізден көмектесеміз деп келіп тұрады. Қарағайлы мекендегі бұл ауыл әйгілі емші сынықшы Мирғалым атаның атымен аталған. Бұл қара топырақтың қасиеті талай жанның дертіне шипа беріп, талай жолаушыға жол сілтеген. Содан ақ ауыл тұрғындары қонақжай кез келген бастаманы қолдап кетеді. Осы бірліктің арқасында мұнда қаншама дүние іске асып жатыр. Біздің ауыл, шағын ауылда 5 жоба істеп жатырмыз. Сол 5 жобаның біреуі аудандық әкиматтың қаржылығымен ол шағын футбол алаңы жастарға. Одан қалған 4 жобаны, 4-үн біреуін көріп отырмын, бүгін рәміздер алаңын ашайын деп отырмыз. Одан кейін мына кіреберісте 1 шақырым трассаны өз күшімізбен көтеріп отырмыз. Одан кейін балалардың алаңын істейін деп отырмыз. Соңғы мына соғысқа қатысқан аталарымыздың аллеясы бар, соны қоршауын барын айта кетейік, жоғарыдағы 5 жобаның біреуі бюджет қаржысынан, қалғаны жергілікті тұрғындар және демеушілердің көмегімен жүзеге асырылып жатыр. Самал Қалиқызы, Алексей Михедов, Ертіс Ақпарат, Аққу ауданынан.